Сәлеметсіңдер ме балалар, сауат ашу сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғатқа саяхат, П дыбысы мен әрпі. Балалар, өткен сабақты қайталап өтейік. Біз П дыбысын өтіп жатырмыз. П дыбысы дауыссыз дыбыс дедік. П дыбысы сөздің басында, ортасында, соңында келе береді дедік. Мысалы, піл дегенде сөздің басында естіліп тұр П дыбысы. Апай дегенде ортасында естіліп тұр. Қап дегенде сөздің соңында. Балалар, ендеше П дыбысы сөздің басында, ортасында, соңында келе береді екен. П дыбысы дауыссыз дыбыс. Оқулықпен жұмыс. Бірінші тапсырма. Жаралы кептер. Талап жаралы кептерді үйге алып келді. Жараланған жеріне үй от жақты. Кептерді қорапқа салды. Алдына жем, су қойды. Талап жазылған кептерді далаға ұшырды. Көк кептер әуелеп ұшып кетті. Талап қатты қуанды. Енді осы тыңдаған мәтініңді сурет арқылы баяндап көр. Талап үйге нені әкелді? Ол не істеді? Жазылып кеткен кептерді талап қайда ұшырды? Суретке қарап, мәтінді баяндап көр. Саған сенемін. Енді үшінші тапсырма. Мағынасы П әрпінен басталатын сөздерді тауып, дыбыстық, буындық талдау жасайық. Ойлан, тап. Суретте ненің суретін көріп отырсыңдар? Бірінші кітап. П дыбысы бар ма? Бар. Буынға бөлейік. Кітап. Екі буын. 5 әріп. 5 дыбыс. Қолғап. П дыбысы сөздің соңында естіліп тұр. П дыбысында 2 буын бар. Қолғап. П дыбысында 6 әріп, 6 дыбыс бар. Дәптер. Дәптер сөзінде П дыбысы сөздің ортасында келіп тұр. Дәптер дегенде 2 буын, 6 дыбыс, 6 әріп бар. Піл. П дыбысы сөздің басында. Піл дегенде бірақ буын, өйткені бірақ дауысты дыбыс бар. Піл сөзінде 3 дыбыс, 3 әріп бар. Доп. Сөздің соңында естіліп тұр П дыбысы. 3 әріп, 3 дыбыс, 1 буын. Қап. Сөздің соңында естіліп тұр П дыбысы. 3 әріп, 3 дыбыс, 1 буын. Парта. П дыбысы сөздің басында естіліп тұр. Парта. 2 буын, 5 әріп, 5 дыбыс. Жапырақ. П дыбысы сөздің ортасында естіліп тұр. Жапырақ дегенде 3 буын бар. Жапырақ. 7 дыбыс, 7 әріп бар. Төртінші тапсырма. Артық сөзді тап. Мына суреттерге қараймыз балалар. Жанында сөздер берілген. Осы суреттерге және сөздерге қарай отырып, артық сөзді табыңдар. Көл, өзен, теңіз, дала, шөл, тау, кітап. Осы сөздердің ішінде қай сөз артық екен балалар? Әрине,
кітап деген сөз артық. Неге? Өйткені қалған сөздердің барлығы көл, өзен, теңіз, дала, шөл, тау деген сөздердің барлығы табиғатқа жатады екен, е? Ал кітап деген ол оқу құралы. Жақсы, кітапты адам қолымен жасайды. Сондықтан ол табиғатқа жатпайды. Сонымен балалар, біз П дыбысын қайталап өттік. Үйге тапсырма. 94-ші беттегі жаралы кептерді мәнерлеп оқы. Сурет арқылы мәтінді баянда, екінші тапсырмадағы. Дәптермен жұмыс жүргіз. 93-ші беттегі екінші тапсырманы, яғни қарамен жазылған сөздерді дәптеріңе әдемілеп көшіріп жаз. Сау бол.